Москвадағы қырғыз диаспора кеңесінің мүшелері, активистер, Орусияның баш қаласының ішкі істер органдарының жетекшілерімен жолығуш өткізді. Қатысушылар Москвада Қырғызстаннан келгендердің арасында қылмыстылықтың алдын алу бойынша міндеттерді талқылашты. Баяндамашылардың айтымында қылмыстылықтың алдын алуының нәтижелілігін ең маңызды шарты болып, диаспоралық қоғамдық ұйымдардың, Россияның құқық қорғау органдары, өлкенің ішкі істер министрлігінен тиешелі түзімдік бөлімдерімен өзара әрекеттенуі болып саналады. Ал мақсаттарды координациялауны жана қоғамдық тәртіпті жана қоғамдық қауіпсіздікті қамсыздау жағдайындағы көйгөйлерді бірлесіп шешу үшін күш әрекеттерді біріктіруіне болжолдайды. Эмгек мигранттарын келген мамлекетте интеграциялау жана адаптациялау, алардын миграциялық мыйзамдарды сактоо маселелери каралды. Чет элдик жарандар тарабынан жасалган мыйзам бузуулардын кеңири таралган түрлөрү, аларды митинг, пикеттерге катыштырбоо маанилүүлүгү тууралуу сөз болду. Сунушубуз болсо, карым-катнаш түзүп туруп, бир горячая линия диаспоранын ортосунан, МВД-нин ортосунан ачалы деп чечтик. Буларга макул болушту. Бизге ошо диаспорага бир өздөрүнүн өкүлдөрүн сотрудникин бекитип берет. Ошолор менен Кудай буйруса баягы иштерди алып барабыз. Кээде болсо МВД жагынан, полиция жагынан кандайдыр нарушение болуп калышы мүмкүн. Же болсо биздин мекендештер жагынан чоң нарушение болсо, ошонун баарын бирге маалыматташып бүтүрөлү деп чечтик.